маркетолог. Шонбай онлайн университетінің негізін қалаушы. Қазақ тілді үздік спикерлердің продюсері Мейірбек Бердібайұлы. Көңіл-күй жақсы. Ал енді ары қарай жалғастырайық, уақыт бір минут тұрстап жерейік. Жақсы. Мен кликерім берсеңдер. Рахмет. Жалпы, бүгін енді балуан шолақты өткен жолда айтқан болатын. Қазақ тілді аудиториясы толтырып отыр. Ең алдымен бұл біздің мынау студенттердің, сіздердің бізге сенген еңбектеріңіздің, сенімдеріңіздің арқасы, бізге мына өз білімдеріңізді тапсырғандарыңыздың арқасы. Өйткені Қуаныш Шонбайға мінекей менің болашағымды, менің білімді сіздерге тапсырдым. Мінекей менің біліммен сіздер айналысып деп қолдарыңызды бізге беріңіздер. Енді біз ары қарай соны жалғастырып отырмыз. Бүгінгі іс-шара осы студенттерсіз болмайтын еді. Өйткені әр қайсыларыңыз әр қаладан келіп отырсыздар. Оңтүстіктен, батыстан, солтүстіктен, орталықтан, шығыстан, иә? Сондықтан осы үлкен жол жүріп келген студенттер үшін бір дуғал шапалақ ұрып жіберіңіздерші. Рахмет, алғыс сіздерге. Себебі сіздер болмасаңыздар, осында үлкен іс-шара болмайды. Сіздер бізге сенбесеңіздер, біз бұндай іс-шараны өткізе алмайтын едік. Иә? Бүгінгі менің айтайын деп отырған тақырыбым қиындатпа деп аталады. Біраздеріңіз естіп жүрсіздер мені, иә? Өткенде бір студент келеді, Мейірбек мырза дейді, мен көп сәрекет етем дейді. Мақсат қоям ай сайын, жыл сайын мақсат қойып отырам, бірақ неге нәтиже болмайды дейді. Кеймен сол осы мәселеге қатысты біраз ойлана бастадым. Шынымен неге біздің азаматтар, былай қарап отырсам, студенттер болсын, барлығы болсын, қазақ тілі аудиторияда, өткенде мен орыстармен бірге де оқыдым, ресейлік курстарда көп оқыдым. Еңбекқорлық жағынан бізде проблема жоқ. Әр қашан айтыр, бірдеңе істейміз де жүреміз. Анан бір түртеміз, нан жасаймыз. Еңбекқорлық жағынан проблема жоқ. Бірақ неге біз өзіміздің алдымызға қойған мақсатқа жете алмай жатамыз? Неге біз ойымыздағы табысты таба алмай жатамыз? Мәселе неде? Мен өзіме көбінесе осы сұрақтар көп қоям. Неге осы біздегі студенттер білім жағынан проблема жоқ қой деймін де? Білім алып отыр әрқайсысы. Мақсат десең, мақсатты да қояды. Алдына үлкен жоспарлар қояды. Бірақ не кедергі осы бірдеңе жетпей тұрады үнемі? Осы вопросқа қатысты, өткенде Қуаныш мырзамен біраз талқыладық, сол кезде мынаны түсіндім да. Студенттердің көбісі бір үлкен нәрсені жібереді біздегі, жете алмай жатқандағы. Оны қазір соңына қарай айтатын боламын, ал қазір мен сіздерге мына тақырыптан бастайын. Мына кішкене біздің бір слайд алдыға қарай жүргізсеңіздерші. Біздің Версус деген академияны білесіздер. Осыдан 3 жыл алдын, 2016 жылы ашқан болатынбыз. Сол уақыттан бері жүргізіліп келді. 2018 өткен жылдың соңында Версус академиямыз Шонбай онлайн университет деп үлкен жобаға айналдырдық. Ең үлкен жинаған аудиториямыз осы Версус аясында 70 адам болатын. 70 адам біздің курста оқыды сол кезде максимум, мастер деген курста. Ал қазір әр потоктың өзі 3000-нан астам студент жинайды. Ең қызығы, Версусты Шонбай деп ауыстырған кезден бастап өзгерді да? Неге Шонбай деген атта бір құпия бар ма, бір сиқыр бар ма? Енді қараңыздар, сіздер де осы адамдардың осы мәселесіне келген кезде мен мынаны түсіндім. Біз Версуста нені дұрыс жасамадық, Шонбай онлайнға келгенде нені дұрыс жасадық. Бүгін осы бойынша мен тәжірибемен бөліскім келіп отыр. Мен нені түсіндім және осы бойынша біз қандай нәтиже алдық? Не бір шешу керек? Мен мынаны түсіндім да, бүкіл курстар, бизнес курстарының барлығы бізге әрекет жасауды үйретеді. Сен бір нақты әрекет жасасаң, бір нақты нәтижеге жетесің.
Мысалы, араларыңызда, мысалы, біреулер болуы мүмкін. Мен де Қуан Шонбай сияқты, қазір өзімнің онлайн университетімді ашамында, тура сол сияқты платформа жасаймын, әлеуметтік желі жаңағы приложениесін жасаймын, сөйтемді әлеуметтік желі жүргізіп, арқылы жүргізу арқылы, мен де сонда нәтижеге жетемін дейді. Бірақ өкінішке орай, ол адам дәл сол Қуан Шонбайдың жолын қайталағанмен, бірақ ондай нәтижеге жете алмай жатады. Бұл жерде қандай сиқыр бар? Тағы да фамилиясында ма? Біз соны зерттегелі біз түсіндікті, мәселе ол тек қана әрекетте емес екен. Өйткені біздің бүкіл курстар, қазіргі үйретіп отқан курстар, бізді әрекетке итермелейді. Егер сен әрекет істей берсең, нәтижеге жетесің дейді. А онда менің ата-анам қанша жыл бойы, мысалы, қоғамдық көлік айдап 40 жыл бойы, неге байып кетпеді сол кісі еңбек ете бергеннен? Әрекет көп болды ғой. Дұрыс па? Бізге бірақ кішкентай кезімізден үйретеді. Сен әрекет етсең, көп еңбек етсең, сен бай боласың дейді. Бірақ нәтиже қайда? Бәріміз сөйтіп үйретті. Қазір мен айтам да, қазір аттан есек озған заман деймін. Түсіндіріп берейін өткені. Бұрын қазір мысалы білімді бол, көп білім алсаң, көп еңбек етсең, жетістікке жетесің деді. Бірақ жоқ, олай емес. Қазір қарап отсаң, мүлдем білім жоқ, ешқандай білім алмаған, бірақ бірнеше миллион шетел аралап, өзін дамытып жүрген азаматтар өте көп. Олар нені дұрыс жасап жатыр, біз нені дұрыс жасап жатқан жоқпыз. Егер мәселе шынымен әрекетте болса, сол болатын еді ғой. Осы жерде біз ойланып көрейікші. Мүмкін әрекетте емес шығар бұл жерде бір жатқан құпия. Басқа нәрседе шығар. Ары қарай қазір жылжимыз. Келесі слайд. Енді әрекеті көп адам көбінесе өзін кінәлағыш келеді. Солай ғой. Мысалы, мен бір жоспар қойдым, мен мынаны ертең жасаймын. 4-5 жоспар қоюым мүмкін. Біреулерде 10 күнде 10 жұмыс жасаймын дейді. Бірақ ертесіне ол жасай алмай қалады, не болады? Өзін кінәлау бастайды. Мен жұмысым істеген жоқпын, мен еріншекпін, мен жалқаумын, мен өзімді өте төмен адаммын деп санай бастайды. Ол сіздің ешқашан үлкен жетістікке жетуіңізге мүмкіндік бермейді. Түсініңіз, мәселе ең бірінші осын бүгінгі инсайттар жақсылап оқып алсаңыздар жақсы болар еді. Мәселе әрекетте емес, мәселе көп еңбекте емес. Сондықтан сіздердің көп жұмыс жасаған сайын ол мықты нәтиже береді деген сөз емес. Өткен жылы Марғұлан Сейсенбаевтың кайдзен орталығы бар. Сол жерде өзіме үлкен бір мықты осы білім алдым да. Күніне тек қана кайдзен бойынша мынау Toyota сияқты үлкен компания бар әлемдегі. Соның мынау үлкен жетістікке жетуіне әсер еткен кайдзен деген система бар. Сол система бойынша сен дейді, күніне 3 жұмысты ғана жоспарла дейді. Керек емес дейді, 5, 6, 7. Ең маңызды 3 жоспарла, сенің жұмысыңның былай айтқан кезде еңбегің нәтижесін беретін. Қалғандарын үлгеріп атсаң керемет, үлгермей атсаң өзің кінәламайсың. Рахат емес па? Сол былай қарап отсаң, мен 3 жұмыс не істеймін деп ойлайсың. Бірақ сол арасынан таңдап алған 3 жұмыс менің былай айтқан кезде көп өмірімді өзгертті. Өйткені мен үйрендім қайсысын маңызды екенін, қайсысына былай айтқан кезде басымдық беруді. Сол себепті менің айтайын деп отырғаным, сіздің әрекетіңіз, көп әрекетіңіз рөл ойнамайды. Сіз көп жұмыс жасаған сайын нәтижесі болмаса, өзіңізді кінәлайсыз, состояниеңіз түседі, одан кейін сіз үлкен жетістікке жете алмайсыз. Келесі слайд. Мойындау емнің жартысы. Өткен жылы бізде мынандай болды. Мастер курстың ең соңғы сабағы болатын. Сол кезде Қуаныш мырза былай деді. Мәке, біз что-то бірдеңені дұрыс жасап жатқан жоқпыз дейді. Қараш дейді, максимум мастер курсы 70 адам жинаймыз дейді. Уже қанша уақыт өтті дейді? 1.5-2 жыл болды. Әлі жүрісіміз осы дейді да, біз бір нәрсені дұрыс жасап жатқан жоқпыз. Сол кезде мен ойландым да, енді өзіңе маған кішкене неприятно болды. Өйткені бүкіл мастер курсы жасап шыққан өзім, анан жүргізіп жатырмын, істеп жатырмын. Былай айтсаң батады да өзіңе. Бірақ екінші жағынан ойланамын, көбінесе Қуаныш мырза бір нәрсе айтқан кезде ойланып айтады ол. Сөйтіп мен ойландым, шынымен біз бір нәрсені дұрыс жасап жатқан жоқ шығармыз деп. Кейін қарасам, қазір содан кейін, сол сұрақтан кейін, 2 айдан кейін ба, 3 айдан кейін Шонбай онлайн дүниеге келді. Осы сұрақты өзіме қойған кезде ғана, мен бір нәрсені егер нәтиже болмай атса, үлкен нәтижеге мен қол жеткізе алмай жатсам, онда мен бір нәрсені дұрыс жасап жатқан жоқпын. А ми деген қандай аппарат? Дұрыс сұрақ қойсаң, дұрыс жауап береді. Сондықтан өздеріңізге сұрақ қойыңыздар, егер нәтиже болмай атса, мен что-то бірдеңені дұрыс жасап жатқан жоқпын. Өйткені мысалы 2 адам бірдей кәсіп бастасыншы, бір салада, екеуі де бір салада, сату саласында, екеуі 2 түрлі нәтижеге жетеді. Көбінесе тіпті білімі жоқ азамат озып кетуі мүмкін анадан. Өйткені не үшін? Оның басында шаблондар жоқ.
Ол адам білмейді. Көп білген сайын кейде өзімізге кедергі болады. Көп анализ жасай береміз. Көп қорқа береміз. Сол себеп, достар, айтайын деген осы. Ары қарай енді өтейік. Бұл негізгі версусқа қатысты мен ұққан өзімнің былай айтқанда инсайттарым. Келесі айтасыңыздаршы. Сөйтіп бізге үлкен өзгерістер алып келген методика. Жаңа Артем Овечкинді көрдіңіздер. Өткен жылы Барселонадан 1 миллион евроға үй сатып алды. Бірақ 2016 жылы Версус академиясын ашқан кезде Артемның тренингіне Ридс-Карлтонда өткен болатын. Қанша адам жиналды деп ойлайсыздар? Барларыңызда бар шығар, барғандарыңызда бар араларыңызда. 50 адам ғана жиналды. Артемның сол кезде тренингіне. Қуаныш Шонбай бар, бәріміз жабылып жүріп, 50 адам жиналды сол кезде. Сөйтетті Артем өткен жылы Барселонадан 1 миллион евроға үй алады. Сөйтемізде қуанышымызда екеміз таңғаламыз. Қалай кеше ғана бір жыл алдын көрген Артем аяғасынан қатты дамып кетті бұл депші. Қалай бұл өзін өзі байып кетті деп. Сөйтіп Артемға Мәскеуге ұшып бардық. Ұшақ алдық та тез-тез билет алып, ұшаққа билет алып. Сөйтіп барып айтамыз ғой, Артем, не болды мына жерде? Что-то сен бірдеңені білесің, айтпай атсың депші. А оған дейін біз білеміз. Артем нейромаркетинг пен мидың құрылымымен қатты жұмыс жасап жүрген болатын. Сөйтіп Артемнан сұрадық. Сөйтіп Артем айтады: "Жігіттер, жарайды, айтайын. Бір методика тауып алдым" дейді. Анау өмірімді түбегел өзгертіп жіберді дейді. Как раз оны Российская академия наук деген бар, РАН деп атайды. Содан 500 мың рубльге сатып алдым дейді. Сөйтіп ол не дейміз ғой? Біздің бүкіл кедергіміз, біздің мынау сіздердің, сендердің болсын және менің жетістікке жете алмай жүрген армандағы өмірге жете алмай жүргенімнің бір кедергісі, үлкен кедергісі біздің күнделікті стресіміз. Яғни біздің проблеманы көп ойлауымыз, бағанағы айтқан фильтр сияқты солардың барлығы. Жаңағы методикада 8 апталық методика бар. Сол жерде осы методиканың арқасында, жасаудың арқасында бізге айтты: "Барыңдар да істеп көріңдерші өздерің. Одан кейін барып маған кейін нәтижесін айтасыңдар" дейді. Біз келдік, жаңағы методиканы алып алып, өзіміз жасап көрдік және Қуаныш мырза да сол кезде 1 миллион мен 10 миллион төлеп оқитын индивидуальный коучингте жүрген кәсіпкерлер болды. Ана методикадан кейін өзгерістер кәдімгідей бізде де өзгеріс басталды, ана жігіттерде де өзгеріс бола бастады. Сөйтсек, адамның бағанағы сияқты әрекетке емес, ең бірінші денесіне, сезіміне, эмоциясына және ойына әсер еткен кезде ғана ода дұрыс әрекет пайда болады. Оға дейін намазды отпусқа шығып жүрген Мейірбек мүлдем өзгере бастады. Себеп мен түсіндім. Осы уақытқа дейін сайт, маркетинг, тағы не бар, бүкіл курстарда үйрететін. Автоматизация, CRM, система, бәрі көз алдында жойылып кетті анау. Не болған қайда? Келеміз де үлкен кәсіпкерлермен сөйлесе бастаймыз. Атын айтпасам да біліп отқан шығарсыздар кімдер екенін. Ана кісілер ешқандай сөзінің арасында осын айтпайды да. Неге сол сайтта айтпайды дейміз да? Қараңыздаршы, жетістікке жеткен бай адамдардан сұраңыздаршы. Мен қазір кәсіп бастап, қазір бай болу үшін не істеуім керек деп. Не деп айтады, қалай ойлайсыздар? Істей бер дейді. Ең бас сенсейші, жасай берсей көресің дейді. Ешқашан, ал онда неге біз сайтты, маркетингті неге қатты үйретіп жүрміз адамдарға? Егер мәселе басқа жақта болатын болса? Неге біз 10 маркетолог отырып компанияда, 10 маркетолог бәріміз жабылып, 6 айда 5000 штук екінші болма кітабын сатамыз. Арғы жақта Кәмшат Бекжігітова жалғыз өзі отырып, ешқандай командасы жоқ, маркетологы жоқ, 50000 кітап сатады. Мәселе неде? Вот осы сұрақты біз өзімізге қатты қойдық та, сөйтіп жостко. Шынымен бір нәрсені дұрыс деп отқан жоқпыз. Сөйтіп кірістік зерттеуге. Кәмшат Бекжігітованы кім бар? Нарықтағы ең мықты болып отқандардың бәрін зерттедік. Марғұлан аға, Сырымбек ағам мен де сөйлесіп шықтым, интервью алып дейді ба? Сөйтсем, адамның психологиялық және рухани жағынан байымай өзін дамытпағанша, сізге ешқандай маркетинг көмектеспейді, достар. Ол сіздерге гарантия. Ол басында ғана, кішкентай ғана бір 300 мың, 500 мыңға шейін көмектеседі, болды. Ары қарай сізге үлкен нәтижеге келуге болмайды. Ол үшін үлкен нәтижеге келу үшін қазір ары қарай айтам. Келесі слайд. А, ой, тұр екен ғой, кешіріңіз. Жүрек және ми. Жаңағы упражнениені жасаған екен, ең бірінші мынаны түсіндік та, адамның осы слайдқа жаңа айтайын деген осы.
сіздің жүрегіңіз, ойыңыз таза болмағанша, сізге жақсы идеялар келмейді. Жақсы идея келмеген екен, сіздің әрекетіңіз ешқашан дұрыс болмайды. Әрқайсымыз ғашық болып көрдік қой, жас болдық, гүл бердік қыздарға. Сол кезде естеріңізде ме? Сіз ғашық болған кезде гүлді қалай бересің? Ғашық емес кезде қалай бересің? Ғашық болған кезде сен креатив, неше түрлі идея келеді ғой. Есігінің алдына сиренада айтып барасың ба? Сызу жазу жазып кетесің ба? Біреу арқылы бересің ба? Сенде идея мықты келеді. Ал жай кезде келмейді ол идея. А неге біз тура сол состоянен жаңа ғашықтық сезімді бизнеске алып келе алмаймыз? Неге өмірімізге алып келе алмаймыз? Сондай бізде керемет креативті идеялар неге шығара алмаймыз? Өйткені біз ішкі состоянен жұмыс жасау керек. Сіздің жүрегіңіз және миыңыз, ойыңыз таза болмағанша үлкен жобалар жүзеге асыра алмайсыз. Жүректі тазалайтын Құран, миды тазалайтын медитация. Осы екі нәрсені дұрыс оқыңыздар. Өйткені жүрегің тыныш болмағанша, ағаларымыз біледі, қанша миллиондар тап, жүрегің тынышмағанша сен оған бақытты бола алмайсың. Ол табыстың бәрінен тынышылмайды. Жүрегің басқа нәрсенің бәрінен қалып тұра береді. Сондықтан ең бірінші жүрекпен ойды тазартқан кезде ғана бізде нәтиже бола бастады. Сөйтсек бізге осы екен жетіспей жүрген. Рухани жағынан. Рахмет. Ал жаңағы Артемның берген упражнениесінің ішінде осылар болды. Ең бірінші денеңді расслабениесі дейді. Бүкіл денеңді босат дейді. Себебі стресске толы, проблемаға толы, кредит, қарызға толы миға ешқашан жақсы идеялар келмейді. Енді сіз ойлап көріңіз, күн сайын сізде қанша проблема бар? Отбасыңызбен проблемаңыз бар, жұмысыңызда проблема бар әйтеуір. Әрқайсысы. Енді сіз қашан жақсы ой, ойдауды, жаңа жобалар жасауды ойлайсыз? Өйткені ол сізге келмейді ғой. Сіздің доминантыңыз, біздің шектеулі біздің ойларымыз. 4-5 нәрсеге ғана мән бере аламыз, қалған нәрсесінің бәрі уже біздің назардан кете бастайды. Ал енді сен бір нәрсеге жақсылап кірісейін деп атқан кезде не болады? Міндетті түрде бір проблема шығады та тұрады. Өйткені біздің назар соны ғана ұстап отырады. Сол нәрсені ғана. Ал оны біз мынаны ойымызбен ой жаңағы жүректі тазаламағанша бағанақ нәрсені ала алмаймыз. Осы жаңа методиканы жасап болған екен, студенттер айтады ғой жаңа біздің кәсіпкерлер. Осы уақытқа дейін байқамаған нәрселерді байқадым дейді. Құстардың дауысын байқадым дейді. Есігінің алдында не істеп жүрген. Сіздер қашан байқадыңыздар құстың дауысын? Өте аз. Өйткені біз осы жағдайда емеспіз. Не болашақты уайымдап жүреміз, немесе өткен шаққа қайғырып жүреміз. Дәл қазіргі ситуацияда өте азбыз біз. Ал енді қараңыз, енді дәл қазіргі ситуация шешеді ғой біздің болашағымызды. Егер біз қазір дәл қазіргі жағдайда дұрыс шешім қабылдамасақ, онда болашағымыз да дұрыс болмайды. Сондықтан біздің басты жұмысымыз, достар, жүрегіміз бен ойымызды тазалау арқылы дәл осы жағдайда болу. Дұрыс шешім қабылдау арқылы ертеңгі күнімізді анықтау бүгінгі. Келесі слайдты қойыңыздаршы. Студенттердің бағанағы айтқан мынау проблемасы. Біз қиындату жағынан мастерміз. Өмірде кез келген нәрсені ойлап көріңіздерші өздеріңіз. Мұғалім айтады, мынаны істе дейді саған, немесе Қуаныш Жұмба айтады тренингінде. Сен не істейсің? 2-3 күн істейсің, ары қарай жалға бастайсың. Тағы қосымша ақпарат іздей бастайсың. Тағы да қандай жолдар бар еді, тағы қосымша қандай методика бар еді деп. Яғни сен көрсеткен нүктеден теріс қарай жүре бастайсың. Біз осы қиындату жағына келген кезде мастер болып кеткенбіз. Өміріміздің бәрі қиындату. Бизнесті де қиындатамыз. Не үшін қиындатамыз? Бизнесте көп процестерді. Ең бірінші нәрсе қиындатудағы біз басқа біреуге сенбейміз. Біз қызметкерлерімізге сенбейміз. Біз клиенттерімізге сенбейміз. Біз қасымыздағы адамдарға сенбейміз. Өйткені ол ұрлайды деп ойлаймыз. Клиент мені алдау үшін келді деп ойлаймыз. Енді сіз сондай оймен жүрген адам қалай клиентке сенсін? Қалай клиентпен дұрыс қарым қатынас құрсын? Сөйтеміз де біз не істейміз? Әр түрлі барьерлер қоя бастаймыз, ол бізді алдамасын деп. Дұрыс па? Солай ғой. Жұмыста да сол. Яғни сенің басшың саған сенбеген кезде сенде проблема басталады жұмыста. Сол себепті біздің мынау қиындатпа қазір моделі, яғни осы нәрсесі, қазір өмірлік қағидам болып алдым. Қиындатпау. Ең бірінші нәрсе көзіме не көрініп тұр, соны жасайын болды. Егер ойыма қазіргі ситуацияда жақсы идея келмей жатыр ма, екі вариант қана бар менде. Бірінші вариант әл уақыт келмейді деген сөз. Алла өз қайырын береді. Уақыт келген кезде мен мүмкін соны жасайтын шығармын. Ал егер ол болмайса, срочно бір іс-әрекет жасау керек болса, көзіме ең бірінші не түседі, соны жасай беремін.
Ал біз қалай? Міндет түрде бір шешім қабылдау үшін уақыт созамыз. Тұра тұрш, әлі дайын емеспін, кішкене қалды. Қазір ақшам тұрлап алайыншы, қазір мамандарды жайындап алайыншы, қазір жағдайым түзеп алайыншы. Үйсіп жүрген кезде сіздің бүкіл ойлаған жаңағы идеяңыздың барлығы 72 сағаттан кейін су болып жойылып кетеді. Келесі слайд қойсаңыздаршы. Осы қиындатпа қатысты, яғни сіздің өміріңіз жеңіл болу керек деген сияқты, мына әрқайсының бір мысал келтірейін. Бүкіл әлемдегі кәсіпкерлер, сіздер білетін Стив Джобс болсын, Форд болсын, барлығы қиындатпа дейді, мүмкіндігінше жеңіл жаса дейді, жеңілдет керісінше дейді. Фордтың сөзін ашыңыздаршы. Оның ең маңызды ерекшелігі ол қарапайымдылығы дейді. Мен кез келген адам құрып жинай алатындай барынша қарапайым автомобиль ойлап таптым келді дейді. Бұл барлығы сай келе беретін пайдалы тәсіл. Зат қарапайым болса, оны жасау да оңай, оның сатылуы да жеңіл. Яғни сатып алушыларды көп болады дейді. Келесі слайд. Компанияны басқару жаңа енгізулер жарнама. Осының бәрі қарапайымдылыққа бағытталу керек. Барлығын жеңілдетек дейді Стив Джобс айтады. Абай мырза, Стив Джобстың компаниясындағы ең атақты дизайнер кім? Джонатан Айв. Ол да айтады, жеңілдетек дейді мүмкіндігінше. Айфондарды қараңыздаршы, мүмкіндігінше простой. Басынан бастап айтты. Жеңілдетекші, қиындатпайықшы дейді кез келген нәрсені. Бизнесте болсын, өмірде болсын, барлық нәрсе. Келесі слайд. Рей Макдональдсте қойып, Рей Крок. Олар іс жүргізудің барынша екі ағайынды Макдональдстердің. Олар іс жүргізудің барынша жаңа әрі оңай әдісін ойлап тапты. Мәзір мен қызметі көрсету де қарапайымдылыққа бағытталған. Яғни ресторан саласында үлкен революция жасаған Макдональдс жайлы компания шал айтады. Қиындатпаңдар дейді, керісінше жеңілдетіңдер дейді. Келесі слайд. Исламда айтады хадис. Қиындатпаңдар, жеңілдетіңдер дейді. Яғни бүкіл бүкіл әлемдегі атақты адамдардың барлығы қиындатпа, жеңілдет, бәрін айтып жатыр, бірақ біз керісінше қиындатуға барамыз. Оның барлығы бағана айналып келгендегі біздің ішкі проблемаларымызды өзіміз шешіп алмағанша біз қиындатуға алып келе береміз. Сіз де дәл сондайсыз. Егер сіз басқа адамға күмәнданатын болсаңыз, өзіңіздің идеяңызға сенбейтін болсаңыз, сіз де қиындата бересіз. Сіз де осы ұзақ жолды жүре бересіз. А біздің мақсат ол жеңілдету. Келесі слайд. Сөйтіп енді қиындату деген не деп кесем, шешім қабылдау екен ғой. Біз көбінесе сол шешім қабылдауға келгенде қиындатамыз. Яғни айталық қазір бір кісі айтады. Қуаныш мырзаға сіздер келдіңіздер деп сұрайсыздар. Қуаныш мырза, маған бір мықты идея айтыңызшы. Мен жүзеге асыруға дайынмын. Ақтатын 100%-дық мықты идея болса, мен жүзеге асыруға дайынмын дейді. Сөйтіп Қуаныш мырза сізге айтады. Мінекей, мынаны жаса, мынандай болады деп. Сіз не істейсіз? Сіз оны жүзеге асыра алмайсыз. Өйткені сіздің ойыңыз әлі оған дайын емес. Сіздің шешім қабылдауыңыз әлі дайын емес. Сіз шешім қабылдауды қиындатып жібергенбіз. Өйткені біз болашақты уайымдаймыз. Не болады екен деп, ертеңгі күнді ойлай береміз. Біреу қарызға сұраса, ертең бере алмай қалады деп қорқамыз. Біреу бірдеңе жасайын десе, ертең жүзеге асыра алмай қалады. Ертең не болады екен? Қазіргі ешкім өмір сүрмейді. Өткенге өкіну одан кейінгіс. Содан кейінгісі басқалар сіз жайлы не ойлап қалады деп қорқу. Вот қорқыныш осы нәрселер. Келесі слайд. Мынаны түсіндік та, енді соңғы слайд. Содан ары қарай аяқтаймын. Сіз қазір мына студенттердің көбісі сіздер шешім қабылдауға дайын емессіздер. Сіздерге қазір шешім қабылдаудың қажеті жоқ. Сіздер курсқа келдіңіздер, әсіресе студенттерге қатысты айтып отырмын. Сіздерге қатысты. Сіздер курсқа келдіңіздер, өзімді дамытам деп келдіңіздер. Қуаныш Шонбаға айттыңыздар. Қуаныш мырза, міне, менің дамуымызды алыңыз, сізге артыңыздан жүруге дайынбыз. Енді неге қиындатасыздар? Неге берген ақпаратты, берген тапсырманы орындамайсыздар? Үш күннен кейін, екі күннен кейін сіздер қайтадан өз жолдарыңызға бұрынға түсе бастайсыздар. Өткенде жаңағы Теміржан мырза біздегі, Әйгерім Жанабаева ханым, кейс алып жатырмыз ғой. Мына нәрсені түсіндім да, сұраймыз ғой жаңағы кейс барысында. Не әсер етті сізге, не болды деп. Бір нәрсе, бәрі айтады, мен басында курсқа келген кезде өзіме уәде беріп келдім дейді. Қуаныш мырза не айтады, мүлдем ойланбаймын. Орындай берем болды.
тек орындайын бұл. Көбінесе солар екен да біздегі курстағы нәтижеге жетіп атқандар. Көбісі айтқанды ойын қоспастан, қосымша ойдың керегі жоқ. Сіз қазір өміріңіз өзгертіп алу керексіз. Содан кейін барып қана сіз шешім қабылдайсыз. Сізде қазір стресске толы, депрессия, бәрі толып тұрған жері проблема. Сіз қандай шешім қабылдайсыз қазір? Сондықтан ең бірінші Қуаныш Мырзаның, яғни сенің курсқа келгендегі ұстазыңның айтқанын орындау керек. Өйткені ұстазына күмән тудырған шәкірт толық ақпаратты аламайды ешқашан. Екіншісі, бүкіл артық нәрселерден құтылу керек сіздерге. Ол киімнен басталады элементарны, өмірдегі. Киім, артық адамдар бар өмірде. Тек қана саған депрессия туралы айтады. Ортаң сенің, иә? Уже саған былай айтқан кезде тек қана барсаң проблемасын айта беретін. Уақытша болсын солармен кішкене араласпай тұра тұрыңыздаршы. Кейін қайтадан араласа бересіздер, байығаннан кейін. Қайтша бір жарты айға, жарты жылға. Үшіншісі, сіздерге қазір майда жеңістер керек. 3-4 ай. Майда жеңіс деген қалай? Осы уақытқа дейін істемеген өзіңіз үшін кішігірім жеңістердің арқасы. Себебі майда жеңістер ғана үлкен жеңістерге алып келеді. Өйткені студенттер барысында байқаймын да, мысалы мен қазір білемін, Теміржан мырзалар енді олар ештеңе тоқтата алмайды. Өйткені олар уже сенімділік деңгейін жеткізіп алды. Өткен форумда айтқан болатын, иә? Андерс Эриксон айтады, атақты ғалым шведтің. Кез келген адамның бір деңгейі болады. Сол деңгейге жеткенге дейін оған қолдау керек. Оған ментор керек, оған әртүрлі тренингтер керек, оған бір мотивация керек. Бірақ мына деңгейден асқаннан кейін адам болды, оған ешқандай мотивация керек жоқ сырттан. Сіздерге одан кейін ары қарай Қуаныш Омбайды ешкім керек болмайды. Әр кезде ғана сөйлесіп тұрсаңыздар жеткілікті. Біздің мақсат осы деңгейден сіздерді асырғызу. Ал егер сіздер бағанағы бірінші қағиданы орындамасаңыздар, онда біз сіздерге көмектесе алмаймыз. Ал төртіншісі, соның бәрін орындап майда жеңістерден кейін сіздерде ішкі сенімділік пайда болады. Одан кейін сенімділік спортсмендерді қараңыздаршы. Ол Андерс Эриксон ол спортсмендерге қатысты айтады. Сондай болған бәрінде. Бір деңгейден асқан екен, ол чемпион болам, өз саламда бірінші болам деген ойынан ешкім оны тайдыра алмайды дейді достар. Сондықтан сіздерге де тілерім, қиындатпайықшы. Маған айтып кеттім ғой, мен орыс тілді аудиториямен көп жұмыс жасадым, олармен көп оқыдым, ресейлік те болсын, қазақ тілді аудиториямен де қазір кешін жұмыс істеп келе жатырмын әрқайсыларыңызбен. Бізде, біздің мынау студенттерде проблема жоқ, еңбекқорлық жағынан, білім алу жағынан. Бізге тек сенімділік жетіспейді достар қазір. Сол сенімділікті кішкене көтеріп алайықшы. Мысалы мен інілеріме қараймын, мысалы қазір достарыма қараймын. Біраз уақыт еңбек етіп жүр ғой, кішкене ақша беріп, анау машинасын ауыстырып, кішкене әдемі киініп бастайды ғой. Мүлдем өзгереді ана адам. Сіздер де қазір мүмкіндігінше бір 1 миллион шамасына қазір табыстарыңызды тұрақты түрде істеп алайықшы. Болды, одан кейін сіздердің сенімділік деңгейлеріңіз болды, қатты кетеді. Себебі адамда сол майда жеңістер керек бізге өмірдегі. Ол майда жеңіссіз біз үлкен жетістіктерге жете алмаймыз. Сондықтан барлықтарыңызға рахмет, бүгінгі келгендеріңізге. Тыңдағандарыңызға рахмет. Бағана Қуаныш Мырза айтады, мен бүгін туған күнім ғой, сен не бересің дейді маған. Артем вебинар берді, енді сен не бересің дейді. Сөйтіп мен айттым, онда мен көбінесе енді осы уақытқа дейін менің жақсы білетін нәрсем ол мынау жеке брендинг саласы. Өйткені Қуаныш Омбаймен жұмыс жасаған кезде басынан бастап мына екінші болма кітабын жаздық, реалити шоу жасадық, үміткер, иә, көп деген әртүрлі нәрсе, сол менің мықты жағым сол. Сонда айтамын, Қуаныш Мырза, мен айтамын деймін да, егер Қуаныш Омбайдың жеке брендін қалыптастырмағанымызда қазір осынша студент жинай алмайтын едік деп. Өйткені сіздің жеке брендіңіз арқасында, қараңыздаршы, өте көп подписчигі көп адамдар, өте көп. Маған айтады да, Қуаныш Омбайдың подписчигі көп қой дейді да. Мен айтамын, мәселе подписчиктің санында емес қой деймін. Мәселе сол отырған аудитория, Қуаныш Омбайды оқып отырған аудитория оның жақсы көруінде. Лояльный аудитория дейді оны маркетингте. Шынымен оған сенетін аудиторияда. Сондықтан Қуаныш Омбайда аудитория сондай. Ол жеке бренд сонымен қалыптасады. Яғни сен аудиторияңды өзіңе сендіре алу керексің. Аудиторияңа пайдалы нәрсе бере алу керексің. Сол кезде ғана ол саған сенеді, сенің өніміңді алуға ол дайын болады. Сондықтан мен осы курсқа төлегендерге бүгін кешке дейін
менің сыйлық менен 200 мың теңге тұратын кейс талдауға қатысты жабық вебинар жасаймын. Сол жерде бүкіл Қуан Шымбайдың жеке брендін қалай қалыптастырдық, сіздердікін қалай қалыптастыру керек, әлеуметтік желіде кітапты қалай жазу керек, барлығын шынайы түрде айтып беремін, ол жабық болады. Жақсы ма, осы менен сыйлық болсын. Сондықтан Алла қаласа сол вебинарда кездескенше достар, жақсы, сау болыңыздар, рахмет.